Ақтөбеде қарарлас жаңбыр жауып, арта көктайғақ қол асты. Өңірде 3 күннің ішінде мұзға тайып жығылып мертіккен 161 адам дәрігерлердің көмегіне жүгінген. Оның 20-сы ауруханаға жатқызылды. Дәрігерлер адамның көп болуына орай облыс орталығында тағы бір травмапункт ашуы қажеттігін айтып отыр. В основном қол, бас, аяқ, тобықтар, соғы, в основном травмалар. Көбісінде сондай болатын жарақаттар бізде. Сұватқан. Соның ішіндегісі 20-сы ауруханаға жатқызылды. Әрі түрлі жарақаттармен нейрохирургия, травматология бөлімлеріне. Бүгін өңірде ауа райының қолайсыздығы, көктайғақ, екпінді жел облыс аумағында дауылды ескерту болуына байланысты бірінші ауысымның оқушылары мектепке барған жоқ. Оқу онлайн форматқа ауыстырылды. Ауа райының жағдайына байланысты облыстағы білім беру ұйымдары, барлық облыс бойынша өңірдегі барлық білім беру ұйымдары таңертеңгілік мезгілде түгелімен онлайн форматқа ауыстырылды. Дегенмен түстен кейін ауа райының енді қалпына келуіне орай қазіргі таңда түстен кейінгі оқитын балалардың барлығын дәстүрлі форматқа ауыстыру туралы шешім қабылданды.